Мінеке, өзі аз сөйлі, көп сөйлі, таразылап тең сөйлі, шешендіктің шегі бір сөздің сөйлі болу керек деген, бірақ жасыратын жоқ, құсы алғыр адамның шу-шуменен несі бар, Аллаға даты жеткеннің ху-хуменен несі бар деген, Алла тағаладан тілеген тілек дұғаларыма осы уақытқа шейін шын жүрегімен сұраған қабыл болып келе жатыр. Светлана анама деген бір ән шығарып ем, соны бір қан қабыл алып көріңіздер, тыңдап көріңіздер. Üzülmesin besігіңнен, кетпесін бақ береке есігіңнен. Анашым аяулы ұстаз, ардақтымсың, айналдым Светланадай есіміңнен. Білімге ұштастырып даналықты, тастатып еркелікпен балалықты. Ақ сүтіңнен нәр алған қайратсымын, бұл күнде елтірегі дарамықты. Ана, ана, асылана, жасың жүзден өтсін, асывана, асылана, асылана, мәртебең биік болсын, тасыбана. Қарамастан қиындық оңайына, қол созған достарымен ағайынға, ақ тілек таза ниет жандарменен, көп жақсыны жинаған маңайына. Ана, ана, асылана, жасың жүзден өтсін, асывана, асылана, асылана, мәртебең биік болсын, тасыбана. Шаңырақтың адал әйел берекесі, бақ болып көбейеді мерекесі. Ибалы аналардың ниетімен, құттарып кең болады керегесі. Ана, ана, асылана, жасың жүзден өтсін, асывана, асылана, асылана, мәртебең биік болсын, тасыбана. Ана, ана, асылана, жасың жүзден өтсін, асывана, асылана, асылана, мәртебең биік болсын, тасыбана. Мәртебең биік болсын, тасыбана. Рахмет.